Африкалық атлеттер Қазақстанның азаматтығын оп-оңай алып жатқанда, өзіміздің қандасымыз Сайрагүл Сауытбай далада қала жаздады. Басындағы мәселе бір өзінің ғана емес, бүкіл елдің сары уайымына айналған Сайрагүлдің жағдайы әлі де шешілген жоқ. Тіпті 25 қаңтар күні Сайрагүл Сауытбайдың пана іздеуші тұлға куәлігінің мерзімі аяқталған еді. Осы уақытқа дейін Алматы облыстық көші-қон басқармасы оған босқын мәртебесін беруден бас тартқан. Сайрагүлдің адвокаты Абзал Құспан, көші-қон қызмет комитетінің төрағасы Мұрат Қабденовтің атына облыстық комиссия шешімін жойып, Сайрагүлге босқын мәртебесін беру туралы арыз берген. Бұл инстанцияда босқын мәртебесін беруге келіспеді. Бүгін Сайрагүл Сауытбай өзінің пана іздеуші тұлға куәлігінің уақытын Алматы облыстық көші-қон полициясында тағы да 3 айға сәуірдің 24-не дейін создырып алғанын айтты. Енді Сайрагүлдің адвокаты талап арыздарын қайтадан сотқа жібермек.